ораза айтты қалай өткізген дұрыс пітір садақасын беру пітір садақасы рамазан айында яғни рамазан айы басталғаннан бастап айт намазына дейінгі аралықта берілуі қажет егер пітір садақасын бермегендер болса бірінші кезекте айт намазына дейін пітір садақасын беруі керек айт намазынан кейін берілген пітір садақа кәдімгі жай садақа болып қалады тәкбір айту айт күндері тәкбір айту яғни алданулықтау бұл дінде заңдастырылған амалдар алла тағала құран кәрімде сендерді тура жолға салған аллаға шүкіршілік етулерің үшін санын толтырыңдар әрі алланы ұлықтаңдар деген имам әз зухри былай деп баяндайтын адамдар тәкбірлерді айт күні үйінен шығар кезде намаз орындалатын жерге барғанға дейін және имам көрінгенге дейін айтатын ал имам көрінген кезде олар имам тәкбір айта бастағанға дейін тынышталатын ал содан соң олар, тағы да тәкбір айтатын дейді айт намазын оқу пайғамбарымыз өсетінде оған аллахтың сәлемі мен саламаты болсын айт күні бірінші орындайтынымыз намаз оқу деген екен айт намазы дінімізде уәжіп амал болғандықтан пайғамбарымыз өмірінде оны бір ретте қалдырмай оқыған ислам кез келген мерекенің ғибадаттармен өткерілуін құптайды сондықтан айт мерекесі арнайы ғибадаттармен басталады айт намазы үшін азан айтылып қама түсірілмейді намазға бет алған кезде бір жолмен барып екінші жолмен қайту сүннет болып саналады пайғамбарымыз мүбәрі хадисінде пайғамбарымыз айт күні мешітке барған жолмен қайтпай басқа жолмен қайтатын делінеді намазға шығар алдында құрма жеп шығу сүннет бойынша мұсылман адам намазға шығар алдында құрма дәмінен ауыз тию керек бұл пайғамбарымыздың оразаның аяқталып айт күндері басталғаны жайында берген белгісі жаңа киім кию ғұсыл құйыну әтірлену бұлұлық мерекеде мұсылман адам шамасы келгенше мешітке жаңа киім киіп әтірленіп барған абзал имам мәлік мен ғалымдардың айт күндерінде жасанудың және хош істер жағудың абзал екені туралы айтатынын естігенмін дейтін дегенмен жібек матадан ер азаматтардың бойын аулақ ұстағаны себебі бұл туралы ибн омар былай деген бірде омар бин әл хатта базардан жібек көлек сатып алды та, оны алла елшісіне алып келіп уа алланың елшісі мынаны айт күндерінде сондай ақ сізге елшілер келгенде киіңіз дейді бұған пайғамбар мұндай кейімді ақыреттен үлесі болмаған адам ғана жоғып деп жауап қуаныш шаттық көрініс табу айт барша мұсылмандардың мерекесі болғандықтан оны еңбектеген баладан еңкеген шалға ден сезінуі өтейіз. сыйлықтар таратылып мерекелік мәдени шаралар ұйымдастырылуы абзал амалдардан жүзден асал төкілі тұрып жатқан еліміздегі әрбір азамат осы мерекенің лебін сезінуі қажет ұлтаралық дінаралық байланысты күшейту мақсатында айт мейрамына орай құттықтаулар таратылып арнайы дастархандар жайлады бір бірлеріңе сыйлық беріңдер сүйіспеншіліктерің артады деген хадисті негізге алған қазақ даласында қонақ кәдесі Сөйінші, байғазы тағы басқа адамдарды жақындыққа апаратын амалдар көп солардың бірі айттық сұрау айт мерекесімен құттықтап айттық сұраған жанды қазақ бетін қайтармай қолда бар сыйлықтарын аямаған міне бұл ғасырлар өте дәстүрге алып, бүлдіршіндер үшін айттың бір керемет көрінісі болып есте сақталған ораза және құрбан айт күндері ораза ұстауға болмайды қуаныш пен шаттыққа толы бұл қос мейрамда мұсылмандар ораза ұстамайды бұл туралы Абу Саид әл худри былай деп баяндапты алла елшісі адамдарға ораза айт пен құрбан айттың екі күнінде ораза тыйым салатын мұсылмандардың бір бірін құттықтауы намаз біткен соң мұсылмандар қол алысып төс қағысып бір бірін айт мерекесімен құттықтайды жақсы тілектерін айтады ренжісіп қалған ағайын туыс жора жолдас бір бірінен кешірім сұрап жарысады ал әйелдер қауымы үйде қазан асып дастархан жайып айттық шай әзірлейді көрші қолаң бір бірінің үйіне кіріп дәм ауыз тиеді шаңырақ иесіне аман саулық тілеп айтпен құттықтайды хадисте келгендей айт күні пайғамбарымыз адамдарға былай деп айтқан Әй адамдар бұл күні сәлем жайыңдар тамақтандырыңдар толстық қатынасты күшейтіңдер және адамдар ұйқыда болған кезде намаз оқыңдар еш алаңсыз жәннатқа кіресіңдер деген екен. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін